Наурыз айының 5 күні тұңғыш президенттің тарихи-мәдени орталығы және Қарағанды облыстық өлкетану музейі бірлесіп ұйымдастырған Қарағанды қаласының 90 жылдығына арналған Сарыарқа төріндегі кеншілер шаһары атты көрменің ашылу салтанаты өтті. Көрмені тамашалауға Теміртау қаласының әкімінің орынбасары Самат Зияшев, Теміртау полиция басқармасының қызметкерлері және озат мамандандырылған мектеп-лицейінің оқушылары қатысты. Көрмеде қазақ даласындағы көмір өндіру өнеркәсібінің орталығы ретінде бірте-бірте қанат жайған Қарағанды қаласы, орталық Қазақстанның ірі мәдени және индустриалдық орталығы туралы ақпарат айтылды. Шағын фотостудия бұрышында Қарағанды облыстық өлкетану музейі қорынан альбом Қарағанды атты фотоальбомнан алынған 1930 жылдардағы көмір бассейні мен қаланың құрылуы, көмір бассейнінің бірінші басшылары, кеншілер, алғашқы құрылысшылар, белгілі тау-кен сарапшылары туралы ақпараттар және кеңес дәуіріндегі фото шығаратын құралдар көрсетілді. Ертеден мәлім деректермен қатар архив қазынасынан түрлі әдебиеттен келтірілген тың мәліметтер, сондай-ақ тарихтан белгілі адамдардың беймәлім тағдыры да көрмені баяндауға арқау болды. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, баршаңызды тұңғыш президенттің тарихи-мәдени орталығында наурыз айының соңына дейін жалғасатын Сарыарқа төріндегі кеншілер шаһары атты көрмені тамашалауға шақырамыз.